Ассаламу алейкум, ардақты ғайын эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Үш айға жалғасқан Экспо 2017 халықаралық көрмесі өз мәресіне жетті. Еліміздің тарихындағы ең ауқымды шараның жабылу салтанаты мерекелік отшашумен аяқталды. Бүгін Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінде мемлекеттік тілдің латын графикасындағы әліпбиінің бірыңғай стандарттарын енгізу мәселелері туралы парламенттік тыңдау өтті. Сәтбаев қаласының тәртіп сақшысы ішкі істер бөлімінің дәл алдында пара алған үшін тұтқындалды. Жергілікті полиция қызметі басшысының орынбасарына қатысты қазір сотқа дейінгі тексеріс жүргізіліп жатыр. Үш айға жалғасқан Экспо 2017 халықаралық көрмесі өз мәресіне жетті. Тәуелсіз мемлекетіміздің тарихындағы ең ауқымды шараның жабылу салтанаты елордамыз Астана қаласында 10 қыркүйек күні өтті. Маусым айынан бастап, қыркүйекке дейін жалғасқан көрмеге 115 мемлекет пен 22 халықаралық ұйымның өкілдері қатысқан болатын. Болашақ энергиясы тақырыбында өткен Экспо 2017 халықаралық көрмесінде озық заманауи технологиялар мен ғылыми жобалар келушілерге таныстырылған болатын. Мұнда 115 ел мен 22 халықаралық ұйымдар қатысты. Әр ел өзінің павильон таныстырып, қуат көзін сақтаушы заманауи технологияларды көрсетіп, энергиялы жолының жаңа түрлері ұсынылды. Үш ай бойы көрмеде 3,5 миллионнан астам адам болып қайтты. Көрменің салтанатты жабылу рәсімінде президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев көрменің елорда мен тұтастай алғанда ел экономикасын дамытуға мультипликативті оң әсерін тигізгендігін атап өтті. Көрмеге 180 мемлекеттен 500 000 адам тамашалады, яғни әрбір алтыншы қонақ шетелдік екенін атап өткім келеді. Экспоның ең танымал орталығы Қазақстанның павильоны Нұр әлем болды. Көрме басталғаннан бері бұл павильонға 1 300 000 адам кіріп шықты. Дүние жүзі көз тіккен Экспо беделімізді биіктетті, рухымызды көтерді. Сонымен қатар елбасы көрме өз мәресіне жетсе де мұнда қойылған нысандардың барлығы болашақта қолданылатындығын атап өтті. Ал Экспо көрмесінің аумағына Астана халықаралық қаржы орталығы IT-стартап саябағы орнатылмақшы. Нұралем павильонда болашақ музей туристы ғимарат ретінде қолданылады деп жоспарланып отыр. Сондай-ақ Экспо көрмесі аймағында жасыл технология халықаралық орталығы мен Біріккен ұлттар ұйымының бастамасымен инвестициялық жоба ашылады деген жоспарда бар. Айжан Ералқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал бүгін Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінде мемлекеттік тілдің латын графикасындағы әліпбиінің бірыңғай стандарттарын енгізу мәселелері туралы парламенттік тыңдау өтті. Қазақ тілі тарихындағы елеулі өзгерістің алдындағы талқылауға тіл ғалымдары мен қоғам мәдениет қайраткерлері белсене қатысып жатыр. Латын әліпбиін енгізу елдің ішкі мәселесімен тікелей қазақ тілін дамытуға бағытталған. Осылай деген парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин өз сөзінде әліпбиді өзгерту тек қазақ тіліне қатысты. Латын әліпбиіне көшу тек қазақ әліпбиі мен орфография ережесін реформалауға байланысты. Бұл тіл фонетикасы мен графикасының арасында тиісті байланысты орнатуға мүмкіндік береді деді. Ал бұл туралы Евни Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің ұстазы, филология ғылымдарының кандидаты Мархаба Тұрсынова ұсынылып отырған соңғы 25 қаріптің қолданылудың тиімділігімен бірқатар қиындықтары жайлы да өз пікірін айта кетті. Бүгінгі парламентте ұсынылып отырған, яғни тыңдалған жобаға байланысты айтатын болсам, көп әріптерді қос әріп арқылы белгілеп деген, яғни ә ғы әріптері қос әріп арқылы беріліпті. Жалпы қос әріп арқылы берілудің белгілі бір қиындығы да бар. Себебі белгілі бір, мысалы, бір әріптің орнына екінші бір әріпті жазу, яғни екі, бір дыбысты екі әріп арқылы беру, дыбыс тіркестерінің арқылы көрсету. Енді бұл жерде жалпы алып қарап отыратын болсақ, белгілі бір мәтінді жазғанда, егер сол дыбыс тіркестерімен келетін әріптер болатын болса, мәтіннің көлемі үлкейеді, кеңірек болады. Сол себептен, яғни сол жағынан кішкене қиындық туғызады. Ал енді бұның бір артықшылығы ретінде көрсетіп отырғаны мамандардың қазіргі біздің осы компьютердің клавиатурасына сәйкестігіне байланысты да қарастырып отыр.
Айта кетейік, елбасы өзінің болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында 2017 жылдың соңына дейін жаңа графикадағы әліпбиінің бірыңғай стандарттарын қабылдауда. Ал 2018 жылы оқу әдебиеттерінде дайындықты бастау міндеттерін қойған болатын. Ал парламенттік тыңдау аяқталғаннан кейін тиісті ұсынымдар қабылданатын болады. Жанайдар Майкен, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Сәтбаев қаласының тәртіп сақшысы ішкі істер бөлімінің дәл алдында пара алғаны үшін тұтқындалды. Жергілікті полиция қызметі басшысының орынбасарына қатысты қазіргі таңда сотқа дейінгі тексеріс жүргізіліп жатыр. Сәтбаев қаласының жергілікті полиция қызметі басшысының орынбасарын ұсталғаны жайлы бейне жазба Инстаграм желісінде 42-тің 8-інде жарияланды. Ал оқиғаның өзі бір күн бұрын болыпты. Видеода пара алды деп күдіктелінген Бүркіт Мақановты екі жағынан бірнеше адам ұстап тұрған, сондай-ақ тәртіп сақшысының қолына кісен салынғаны анық көрінеді. Бейресми мәліметтерге сай, полиция қызметі басшысының орынбасары әкімшілік құқық бұзған азаматты жазадан босату үшін 50 мың теңге көлемінде пара алған екен. Майор шеніндегі Бүркіт Дәрібайұлы сол күні темір торға қамауға алыныпты. Жемқорлыққа қарсы күрес ұлттық бюросының Қарағанды өңіріндегі департаменті күдіктіге қатысты сот алды тергеу амалдарын жүргізуде. Бүркіт Мақанов Сәтбаев қаласының жергілікті полиция қызметі басшысының орынбасары болып, осыдан 2,5 жыл бұрын тағайындалған екен. 7000-нан астам қарағандылық оқушы жылыту сумен жабдықтау сондай-ақ жарықтандыру жүйесі жақсартылған оқу сыныптарын қолдануға мүмкіндік еленіп отыр. Дүниежүзілік банктің және инвестициялық даму министрлігінің бірлескен жобасы аясында энергия тиімділігін көтеру мақсатында жаңартылған аймағымыздағы 5 мектеп іске қосылды. Осыған орай жобаның ресми тұсаукесері нөмірі 101 мектеп лицейінде өтті. Бүгінгі күні энергия тиімділігін арттыру бағдарламасы аясында 5 Қарағанды мектептерінде шатыр жөндеуден өткізіліп, терморидтегі жылыту жүйелері және автоматты жылыту бекеттері орнатылды, терезелер, есіктер ауыстырылды. Мұның бәрі энергияны неғұрлым тиімді пайдалануға мүмкіндік береді, дейді бағдарламаға қатысушы. Бүгін мына біз Дүниежүзілік банкінің жаңағы адамдар осы 101-ші мектепке, 23-ші мектепке, 66-ші, 82-ші, 17-ші мектепке алып келіп отырмыз. Алып себебіміз осы жаз бойы біз Дүниежүзілік банкінің атынан ремонт жасаймыз. Бұл ремонттың аты энергия тиімділік және энергия үнемдеу болады. Соған Қарағанды облысының 7 объектісі таңдалып алынған болатын, соның 5-і бірінші этап болып отыр, екінші этапта 66 мектеппен және Саран қаласының көше жарық беру сәулесін ремонттау болды. Жоба қоғамдық және әлеуметтік нысандарда, олар мектептер, балабақшалар, ауруханалар және көшелерді жарықтандыру сияқты энергияны пайдалануды қысқартуға бағытталған. Бүгіннен бастап мектеп оқушылары мен мұғалімдер энергияны үнемдейтін технологияларының нәтижесін бағалай алады. Ал күзгі алғашқы қара суық ғимарат ішіндегі температураға әсер етпеді. Сонымен қатар ұстаздар жаңа жабдықтарды орнатумен айналысатын мердігерлік ұйымдарда энергия тиімділігі идеясының да бар екендігін атап өтті. Жұмысты жеткілікті түрде 100% орындап шықты. Барлық өтініштерімізге түсініспеушілікпен қарады және дұрыс жауап берді. Бәрі уақытында жасалды. Осы жөндеу жұмыстарына ат салысқан көшбасшыларға алғыс білдіремін. Соңғы бірнеше жылда Қазақстан мемлекеттік энергия тізімін құру және заңнаманы жетілдіру арқылы институционалдық энергетикалық тиімділік платформасы бойынша айтарлықтай прогреске қол жеткізді. Бұдан кейінгі жоспарлары энергияны тұтынудың ірі нысандарында энергия тиімділігін арттыру жөніндегі шараларды енгізу, сондай-ақ энергетикалық сервистік компанияларды нарығын дамытуды қамтиды. Айжарқын Сисен, Жасұлан Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Станиславский атындағы Қарағанды облыстық орыс драма театры 87-ші маусымын бастады. Осыған орай өнер ордасының басшылығы мен көркемдік жетекшілері баспасөз отырысын өткізді. Жаңа маусымда шығармашылық ұжым 5 бірдей премьераны көрермендердің назарына ұсынбақшы. Маусым ашар спектакльдер ретінде Николай Васильевич Гогольдің классикаға айналған «Ревизор» шығармасы таңдалып алыныпты. Звонники наши и ценители! Театр вновь
вас всех встречает! И новый 87-й сезон открывает! Жана маусымды театр ұжымы бүкіл әлем рампа сәулелерінде атты сайқымазақтар көрінісімен бастады. Шығармашылық топ келесі жазға дейін көпшілікті тын туындылармен тәнті етпек. Өнер ордасының башысы Дунай Амандығылының айтуынша қала тұрғындарына арнап, ресейлік режиссер Станислав Васильевтің сахналауында Чеховтың Шие бағатты орыс классикасының туындысы қойылады. Сондай-ақ атақты қазақстандық режиссер Қуандық Қасымов Федра антикалық трагедиясын көрермендер назарына ұсынбақшы. Театрдың бас режиссері Александра Большакова ұлы испан жазушысы Лопе де Веганың классикалық туындысын қояды. Ал комедия жанрын ұнататындар болса, американдық драматург Саймонның «Ақмақтар» пьесасы желісі бойынша Әзірбайжан елінің режиссері Михаил Михайловтың спектаклін тамашалай алады. Сонымен қатар театр жетекшісі де биылғы маусымда режиссер ретінде өз бағымды сынап көрмекшімін дейді. Бұл маусым былтырғы маусымнан да қызықты болып өтуге тиіс, өйткені біздің жоспарларымыз да қызық. Көрермендерді тарту мақсатында, көрермендерге эстетикалық тәрбие беру мақсатында, көрермендерді өзіміздің театр мәдениетімен одан әрі тереңдете сусындату мақсатында біз біраз режиссерлерді шақырып отырмыз театрымызға. Ол Михаил Михайлов, Әзербайжанның белгілі режиссері. Сондай-ақ жаңа маусымда актерлерді гастрольдік сапарлар күтіп тұр. Ұжым шекарасып, өнер көрсетуге де ниеттеніп отыр. Алғашқы сапарларын Алматы мен Петропавл қалаларынан бастамақшы. Одан соң Йошкар-Ола, Буинск, Белград және Анталия қалаларында өтетін фестивальдерге қатысуды да жоспарлап отыр. Айжарқын Сисен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда халықаралық отбасылар күніне арналған облыстық жас отбасылар спартакиадасы өтті. Аталмыш шараны Қарағанды облысының жастар саясаты мәселелер жөніндегі басқармасы ұйымдастырды. Орталық мәдени және демалыс саябағында өткен спартакиаданың жеңімпаздары қаржылай сыйлықтармен марапатталды. Побежали, делаем кувырок. Стоим в центр. Халықаралық отбасылар күніне арналған спартакиадаға 12 жас отбасы қатысты. Сайысқа қатысушылар облысымыздың әр аймақтарынан, яғни Шиет, Нұра, Осакаровка, Бұқаржа аудандарынан және Қарағанды, Приозерск, Шахтинск, Саран қалаларынан келді. Байқау 3 кезеңнен тұрды. Әр кезеңде 4 ойын түрі қарастырылған. Талапқа сәйкес бірінші кезеңнен сүрінбей өткен отбасы келесі кезеңге жолдама алды. Бұл спартакиада осыдан бір жарым ай бұрын өзінің бастамасын бастады. Қарағанды облысының барлық өңірлерінде іріктеу сайыстары өтіп, осы өңірлерден іріктелген сайыскерлер, отбасылар бүгін осы алаңға келіп, өздерінің өнерлерін көрсетеді. Спартакиадағы қатысушыларға ата-аналардың жасы 29-дан аспау керек деген талап қойылған. Олжас Куканов өзінің жанұясымен бірге сайысқа қатысу үшін Нұра ауданынан арнайы келген. Отбасылық жарыстарға жиі қатысып жүрген Кукановтар әулеті үшін бұл сайыс еш қиындық туындатқан жоқ. Тіпті Олжастың 6 жастағы Үнжу есімді қызы ата-анасының көмегінсіз ақ тапсырмаларды мүлтіксіз орындады. Сонда ауылымызда, ауданымызда осы денсаулық күнінде тоғыз мектебінде дәл осындай сайыс болды. Сонда қатысты ауылда да балабақшада болғанда ата-аналармен бірге толаға ойындары болған сонда қатысты. Ең бастысы әрине сайысқа қатысқан, дегенмен де Нұра ауданымыздың үмітін ақтап жеңімпаз болсақ дегенді ниетіміз бар. Шараның басты мақсаты жастар арасында салауатты өмір салтын насихаттау, отбасылық құндылықтарды нығайту, сондай-ақ жас отбасылардың азаматтық ұстанымын ынталандыру. Спартакиада қорытындысы бойынша жеңімпаздарға ақшалай сыйлықтар мен дипломдар табысталды. Айдана Несіпбай, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Осыдан бірнеше ай бұрын ғана Гиппократ емханасының сауықтыру орталығында жөндеу жұмыстары басталған болатын. Ал бүгін Life In бөлімінің салтанатты ашылу рәсімі өтті. Шаһарымыздағы аталмыш мекеме соңғы үлгідегі заманауи технологиямен жабдықталған озық медициналық орталықтардың бірі болып табылады. Сауықтыру орталығының ашылу салтанатына қала тұрғындары мен түрлі медициналық мекемелердің қызметкерлері қатысты. Дәстүрлі түрде емхана басшысы қызыл жолақты кесіп, қазақина қышқа келтіріп, ақ жаулықта апалар болмаса да, ақ халатты абзал жандар әріптестеріне қолдау көрсетіп шашу шашты.
Лайфин орталығының қызметкерлерінің біліктілігі де жоғары деңгейде, себебі барлық дәрігерлер шетелдік мамандармен тәжірибе алмасып, білім деңгейін арттырды. Сауықтыру орталығының бірінші қабатында су және жылу менемдеуге бағытталған шаралар жүргізіледі. Орталықта ұсақ моториканы дамыту үшін тьютор оңалту жүйесі де қызмет көрсетеді. Мұның барлығы курстық емшара түріне кіреді. Курс лечения минимальный 10 дней. Сауықтыру орталығында емшара қабылдаудың бір курсына кем дегенде 10 күн кетеді. Сондай-ақ емдеу курсында түрлері бар. Мәселен, бір курста бірнеше емшараларын қабылдауға болады, және екінші түрінде емшараларын тек бір түрін ғана қабылдауға болады. Ал 10 күннен кем жүргізбейтін себебіміз бізге жақсы нәтиже керек. Яғни ең басты мақсат сапаның жоғарылығы. Айта кетсек, аталмыш мекемеге жақын және алыс шетелдерден жаңа құрал жабдықтар әкелген болатын. Сауықтыру орталығында түрлі сал ауруларына шалдыққан науқастарға құлан таза айығуға көмек көрсете алатын жаңа технология локастейшн аппарат орнатылды. Бұл құрылғының көмегімен омыртқа зақымдарын, инсульт, балалар церебральды паралич сынды сырқат түрлерін емдеуге болады. Және де орталықтағы аталмыш қондырғы облысымызда жалғыз. Мұнда балалармен қатар ересектерде ем-дом қабылдай алады. Сондай-ақ мамандар бұл жұмыстардың жемісін жуық арада көреміз деген үмітте. Бізде жалпы Қазақстандағы жалғыз сал ауруын емдеуге арналған аппарат орнатылған. Оның ерекшелігі сал қозғалуға қауқарсыз адамды тігінен тұрғызып жүруге көмектеседі. Өздеріңіз білетінде инсульт алған адамдар сал ауруына шалдығады. Енді ешқандай да шетел аспай біздің сауықтыру орталығына келіп, ем-дом шараларын қабылдап нәтижесін байқауға болады. Аталмыш мекеменің тағы бір ерекшелігі, мұнда психологтар мен логопедтердің жеке бөлімі бар. Себебі орталық мамандарының айтуынша ем-дом шараларын алып жатқан науқастар психологиялық тұрғыда әлжуаз болып келетіндері болғандықтан көмек көрсету маңызы көрінеді. Мұнда жүйке жүйелерін қалыпқа келтіруге арналған түрлі аппараттар мен облысымыздағы жалғыз өзге ғаламшарлық лабиринт психологиялық тыныштық сыйлайды. Бұл сауықтыру орталығында науқастарға қажетті барлық жағдай қарастырылған. Мұнда емшаралар түрлерін комплекс талады. Яғни церебралды паралич сал ауруына шалдыққан адамның көбінде жүйке жүйесінде де зақым келеді. Сол себепті жоғары білікті психолог мамандар жұмыс жасайды. Және түрлі тәсілдердің көмегімен ешкімді жалықтырып алмауға тырысамыз. Сонымен қатар Лайфин орталығында жоғары дәрежелі мамандарға жазылып, түрлі массаж, емдік дене шынықтыру, физиотерапия, спа-капсула рәсімі, криосауна, самырсын бөшкелерде және тұзды шахтада түрлі ем-дом қабылдауға болады. Сауықтыру орталығының ашылу салтанаты барысында жоғарыда аталған қызмет түрлеріне қонақтар арасында түрлі жолдамалар ойнатылды. Бүгінгі таңда бұл орталықтағы қызмет түрлері ақылы түрде. Алайда келесі жылдан бастап қарағандылық тұрғындар емшара түрлерін мемлекеттік тапсырыс бойынша тегін түрде ала алады. Ал кеш соңында келген қонақтар шар ұшырып, олжалы мәз-мәйрам болды. Аяжан Ералқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал хоккейден жергілікті Сарыарқа командасы 2017 жылғы жаңа маусымды жеңіспен бастады. Алғашқы ойында жерлестеріміз Курғандық Заурали клубын 1-0 есебімен ұтты. Айта кетейік, сарыарқалықтар ойынға 2 күн қалғанда ғана жаңа құрамды ресми түрде таныстырған болатын. 8 қыркүйек күні Нұркен Әбдіров атындағы спорт сарайында Сарыарқа хоккей командасын көпшілікпен кездесу ұйымдастырды. Бұл күні жанкүйерлерге алдағы 2017 жылғы маусымда өнер көрсететін жаңа құрам мүшелері таныстырылды. Сондай-ақ клуб директоры Арғын Нығматулин барлық ойыншыларға жаңа спорттық киімдерін табыстады. Біріншіден барша жанкүйерлер қауымына үлкен алғысымды білдіргім келеді. Осы уақытқа дейін бізді үнемі қолдап келесіздер. Бұл маусымда құрамымыз жаңа ойыншылармен толықты, жаңа бапкеріміз де бар. Енді тек жеңістер күтеміз. Клубтағы тағы бір тың өзгеріс бапкерлер сапында болды. Жаңа маусымда Сарыарқа тізгін Александр Соколовқа сеніп тапсырылды. Өз кезегінде қарағандылық хоккейшілерді жаттықтыруды өзіне абырой деп санаған бапкер маусымдағы жоспарларымен де бөлісті. Біз білеміз, сіздер құрамадан жақсы ойын күтесіздер. Әрине, әрбір жеңісте сіздердің үлестеріңіз өте көп. Өз атымнан бір нәрсеге уәде бере аламын. Осы маусымда бар күш-жігеріміз салып, тек жеңіске жетуге тырысамыз. Рахмет баршаңызға. Жаңа құрам ресми таныстырылған соң бірден ойынға кіріскен жерлестеріміз өз алаңында Курғандық қарсылас Заурали клубын қабылдады. Кездесу басталғаннан ақ қос тарап алма кезек шабуылдар ұйымдастырды. Бірақ қарсыластарын қыспақ қалған сарыарқалықтар ойынның екінші минутында бір ойыншы басымдылығымен есеп ашуға мүмкіндігіне ие болды.
Данил Ердаков пен Артур Сарваров кургандықтардың қорғансын бұзып көріп, қақпа маңында шықтырған Олег Ламакоға пас шығарды. Нәтижесінде белгін мүмкіндік сәтті пайдаланған шабылшы алғашқы шайбының авторы атанды. Ойынның соңына дейін қонақтар шайба соғуға тырысқанымен таблодағы көрсеткіш еш өзгеріссіз қалды. Нәтижесінде Сарыарқа маусымдағы алғашқы жеңісін тойлады. Енді жерлестеріміз 12 қыркүйек күні өз алаңында Тюмендік Рубин командасын қабылдайтын болады. Жанайдар Майкендастан, Шанин, бірінші қарағанды, телеарнасы. Ал футболдан Қазақстан премьер-лигасындағы кезекті кездесуін Ақтөбе құрамасымен өткізген жерлестеріміз жеңіліс тапты. Сырт алаңда өткен ойында жауапсыз 2 доп жіберіп алған Шахтер турнирлік кестенің 8-ші сатысына жайғасты. Қазақстан премьер-лигасының 26-шы тур аясында өткен ойын Ақтөбедегі Қобыланды Батыр атындағы орталық стадионында өтті. Сырт алаң болса да ойын басталған бойда кеншілер командасы қарсыластарын қыспақ қалды. Сауатты қорғана білген ақтөбеліктер қарымта шабуылдар арқылы Шахтер қақпасын нысан қалды. Бірақ алғашқы таймда тек аңдысқан қос тарап үзіліске 0-0 есебімен тарқасты. Екінші таймда Шахтер бапкері бірқатар жартылай қорғаушыларын шабуылшыларға алмастырды. Есеп ашуға ұмтылған кеншілер командасының қорған сәлістіріп салдарынан ойынның 53-ші минутында Руслан Валиулин Шахтер қақпашысын қапы қалдырды. Алғашқы голдан кейін жерлестеріміз есепті теңестірмек болып шабуылға шыққанымен нәтижесі аяқталып жатты. Ал ойынның соңына қарай ақтөбелік шабуылшы Марко Абрадович кеншілер қақпасын тағы бір нысанға алып мүлт кетпеді. Қорытынды есеп 2-0. Попытка Абрадовича подключить к атаке. Валиулина, Абрадович, удар по воротам. Еще становится 2-0. Ойын соңындағы баспасөз мәслихатында сөз алған Шахтер бапкері Саулис Жермиалис жеңіліс себебін қарсыласының мықты болғаны, бірақ біздегі бірнеше үздік ойыншы ұлттық құрамада болғандықтан қажетті нәтижеге қол жеткізе алмадық деп түсіндірді. Айта кетейік, 26-шы турдан кейін Шахтер турнир кестесінің 8-ші сатысына жайғасты. Жанайдар Майкендастан, Шанин, бірінші қарағанды, телеарнасы. Жаңалықтарымыздың сонда хабарландыру. Қарағанды су компаниясы 12-ші қыркүйек күні Пришахтин шағын ауданында ауысу болмайтындығын хабарлайды. Ертен елді мекенде су құбырларында жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Жұмыстар аяқталғаннан кейін судың құрамындағы хлор мөлшері көбірек болады. Сол себепті де 13-ші қыркүйек күнінде суды тамақ пісіруге немесе ішуге пайдаланбауға кеңес беріледі. Жауапты мекеме өкілдері уақытша туындаған келеңсіздіктер үшін тұрғындардан алдын ала кешірім сұрайды. Ардақты ағайын, апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.